Амансыздар ма құрметті көрермендер. Біз бүгін Абайдың 175 жылдық мерейтойына арналған бағдарламамыздың кезекті бөлімін бастаймыз. Абайды бізге дейінгі ұрпақта, бізден кейінгі ұрпақта іздей беретін болады. Абай ойлары өткенге де, бүгінге де, болашаққа да құнды болып қала бермек. Бұл туралы президент Қасым-Жомарт Тоқаев өзінің Абай және 21-ші ғасырда Қазақстан деген мақаласында жақсы атап айтқан. Ұлттық болмыстың үлгісі дейді президент. Жаңғыру дегеніміз бұл өткеннен қол үзіп, тек қана жаңа құндылықтарға жол ашу деген сөз емес. Шын мәнінде бұл ұлттық құндылық дегеніміз өткенді бүгінгі оң үрдістермен біріктіре отырып дамытуды көздейтін құбылыс. Бұл ретте біз Абайды айналып өте алмаймыз. Себебі ақын сонау өткен ғасырда тұрып ақ, қазіргі 21-ші ғасырда Қазақстан қалай даму керектігін бізге айтып, көрсетіп, жол ашып кеткен болатын деп өте құнды пікірін айтады президент. Шыны керек, Абай кемеңгер ақын, ол әдебиетте, қазақ әдебиетінде өзіндік орнын алған тұлғаның бірі десекте, ол өмірінің соңында жазушылықпен дайналысып, қара сөздерін, философиялық ойларын жазып қалдырғаны мәлім. Небәрі 59-60 жастай ғана өмір сүрген Абайдың ойлы дүниелері біздің қазақ халқының қымбат қазынасы болып есептеледі. Мысалы, Абайдың бірінші қара сөзіне тоқталайық. Онда Абай былай деп айтады. Бұл жасқа келгенше жақсы өткіздік пе, жаман өткіздік пе, әйтеуір бір талай өмірімізді өткіздік, алыстық, жұлыстық, айтыстық, тартыстық, әурешілікті көп көрдік. Енді жер ортасы жасқа келген кезімізде қажыдық, қылып жүрген ісіміздің бәрінің баянсызын байқадық, бәрі қоршылық екенін білдік. Ал енді қалған өмірімізді қайтып өткіземіз, қайтып өмір сүреміз, соны білмей өзімде соны таба алмай өзімде қайрамын деп жазады алғашқы қара сөзінде. Бұл жерде байқасаңыздар, Абай екі Абай бейнесінде тұр. Расында өз айтқандай, біріншісінде өз өмірден шаршаған, қажыған адам болса, екіншісінде халқына ой тастайтын, сүріп жатқан өмірін қайта бір ойланатын, болашағын меңзейтін күрескер Абай бейнесінде тұр. Осынау бірінші қара сөзінде Абай мал бағудан, бала бағудан, дін бағудан бас тартқанын айтады. Оның дәл осы жасқа келген кезде ғылым бағудан да бас тартқанын өзі жазып кетеді. Ғылымнан не себепті бас тартқанын Абай былай деп түсіндіреді. Яғни, егер сен ғалым болсаң, сенің маңайыңда сенің сөзіңді құптарлық, я саған бір пікір қосып айтарлық, сөзімді мақұлдарлық бір адамдар, ғалымдар болса бір сәрі. Сондықтан да айналаңда ондай адамдар болмағандығы өкінішті, сондықтан мен ғалым бағудан да бас тарттым деп айтады. Сонда осылай мұңая келе, Абай алғашқы сөзін былай деп қортады. Ақыры ойладым, осы ойыма келген нәрселерді қағазға жаза берейін, ақ қағаз бен қара сияны ермек қылайын, кімде кім ішінен керекті сөз тапса жазып алсын, я оқысын, керегі жоқ десе өз сөзім өзімдікі дедім де ақыры соған бел байладым. Енді мұнан басқа ешбір жұмысым жоқ дейді. Яғни бұл жерде Абай менің айтқаныммен жүресіздер, менің айтқаным болады деп ешкімге өзінің пікірін таңбайды. Тек қана бізге бір жарық нұр көрсетіп жол сілтейді. Абайдың ұлылығының міні өзі осында жатыр. Жаңағы Абайдың бірінші қара сөзінде айтылғандай, ғылым бағу мәселесіне бір қысқаша тоқталып өтсек. Абай шында да философ ғалым. Біздің Семейде тарихи мекен болып саналатын қаламызда Абайдың ізі, Абайдың табаны тиген көптеген көшелер бар. Сонау 200-300 шақырым жер Абай сол кезде Шыңғыстау ауданы, қазіргі Абай ауданынан Абай келіп қысы жазы Семейдегі кітапханада отырып, шетелдік философ ғалымдардың кітаптарын оқып отырған, ол туралы небір тамаша деректер бар, кейін тоқтала кетеміз. Десек те біздің бүгін сіздерге айтарымыз, қазір елімізде болып жатқан мына бір дүрбелең жағдай, қиын қыстау уақыт, COVID-19 коронавирустың әлегі бүкіл халықтың қабырғасын қайыстырып кетті. Көптеген адамдар өздерінің жақын адамдарынан, туыстарынан айырылып жатыр. Әрине, оларға біз қайғырып көңіл айтамыз. Бұндай жағдай Абай заманында да болған. 1892 жылы Абай Семейдегі Дәмежан деген туысқанының үйіне келіп түседі.
келип түскөн кезде сол үйдөгү Дәмежан деген апа Абайга семейде бир ауру чыгып таралып жаткандыгын айтады. Бул оба ауруу биринен бирине тез жугуп, әсіресе жағдайы нашар кедей отбасы қазақтар өліп жатыр екен. Осыны естіген Абай дереу өзінің Павлов деген досын шақыртып алып, қасында Баймағамбет деген еріп жүрген серігіне хат жазып беріп, Павлов деген досын шақыртып алады. Ол Павлов арқылы Павловтың Александра Яковлевна деген әйелі дәрігер болады. Сол арқылы мына семейде болып жатқан немене оқиғаларды, немене жағдайды нақты біліп айтып беруін сұрайды. Павловтың айтуы бойынша семейде шынымен де жаман ауру шыққан. Бұл ауруды ауыздықтау үшін жұртқа бір жерге көп жинақталуға болмайтынын, яғни карантин талаптарын сақтауға жеттігі туралы мәлімет береді. Павлов өзі дәрігер болмайды, бірақ та оның әйелі, жұбайы Александра Яковлевна дәрігер болады. Сондықтан Павлов жай қызметтегі адам болғандықтан Абайға мына бір ойларды жеткізеді. Мынау дәрігерлерді айтып жатыр. Халыққа ой тастайтын, қарапайым қазақтарға көзін ашып түсіндіретін кім бар? Сол сіз, біздің ойымызға сіз оралдыңыз деп Абайға өтініш жасайды. Бұл туралы сіздер Мұхтар Әуезовтің Абай жолы романындағы Түн-түнекте бөлімінде қарасаңыздар толық айтылған. Мен қысқаша ғана тоқталып отырмын. Павловтың бұл сөзінен кейін Абай дереу осы семейдегі Сармолла деген молдан шақыртып алады. Абай жалпы семейдегі мешіттердің, сол кезде сақталған мешіттердің біразына келіп жүрген, ол туралы деректер бар. Сонымен Сармолланы шақыртады, Сармоллаға тапсырма береді. Яғни адам қайтыс болған кезде біздің мына ол кезде қазір имам дейді, ол кезде үлкен молда, кіші молда дейді. Үлкен молдадан, молдалардан біреу ғана барсын, үлкен молда барып, оның қасына кіші молдасы барып, оның қасына көмекшілері, оның қасына шәкірттері бір 15-20 молда жиналмасын, халықта 40-ын өткізуді доғарсын деген тапсырмаларын береді. Осыны сіз жұма намаздан кейін, құтпадан кейін айтыңыз деп Сармоллаға тапсырма береді. Сармолла келесі күні жұмада шығып, жұма намаз біткеннен кейін халыққа айтады, Абай деген ақындарыңыз айтып жатыр, карантин мәселесін сақтаңыздар қалайда. Мына біздің қазақ деген халықтың бұсылай жаңағы өлген адамды ерекше қадірлеп ас беріп өткізіп салуы қазіргі мына біздің осы қаламызға таралып тұрған ауруды жеңуге біраз бөгет болып тұр. Сондықтан да Абайдың айтқан тыңдаңыздар дейді. Жалпы 1892 жыл болған оқиға, сол кезде бұл ауру шамамен Индиядан шыққан екен, Үндістаннан шыққан екен. Америка, Қытай, Россия, Қазақстан сияқты барлық дүниежүзілігі мемлекеттерге кеңінен тарайды. Жалпы 4-5 жылдан кейін бұл аурудан халық сол заманда құтылған, өйткені ол кезде дәрігер жетіспейді, ғылым дамымаған кезі. Құтылған себебі атақты дәрігер, қазір оның нақты деректерін алмағандықтан айта алмай отырмын, дегенмен атақты дәрігер осы аурудың нақты вакцинасын ойлап табады, өзіне осы ауруды жұқтырып әдейі, сосын барып өзіне өзі вакцинаны алып, өзі жазылып, Үндістанға барып жұмыс істеп, сол ауру шыққан жерге барып жұмыс істеп, сол жердегі халықты қалпына келтіріп, денсаулығын жөндеп, содан кейін бүкіл адамзат осы сол кезде Абай заманында індеттен құтылған екен. Міне Абай да өздеріңіз сияқты осындай қиын қыстау заманды басынан өткерген қайраткер, күресе білген қайраткер. Сол сияқты сіздер де барлығыңызға аманшылық, денсаулық тілеймін. Басқа да бөлімдерде Абайдың осылайша философиялық ойларына, қоғамда қайраткерлік еңбектеріне тоқталып өтетін боламыз. Ал келесі кездескенше аман сау болыңыздар.